Şunuz başasızdır mı? Video түсіріп жатырмын. Kele жатқан жастарға күлкі болсын. Естеріңде жүреді осылар ай-ой, ұмытпай берді бәрін табыс жүзіңдер. Ал біздің қыз қатырды. Біздің қыз қатырды, папа. Деп қойын. Kamçak, bizim kız katırdı. Kayda kaçtığını unuttum, bizim kız katırdı. Al kafenin şişeme жетіп алар екен, al. Молодец, Акаш, biz жақtasың ба? Бip. Осындай бір әдемі күні, әдемі сағатта, әдемі уақытта мынандай бас қосып, үрім бұтағымен бас қосқан деген бір табылмайтын нәрсе. Еш уақытта табылмайтын нәрсе. Бұл жасап жатқан бала шағадан сендерге мың алғыс, Алладан сендерге үлкен алғыс, мың алғыс тілейміз. Сосын кейін енді бір кездегі өмірді айта кетейін. Біздің үйде сол 9 бала болдық. Сол 9 баланы өсірген әке шешеміз бүгін енді аруағы бір аунап, апырай баладарымыз мынандай береке бірлікте мынандай болып жатыр екен ғой деп, ол кісілерде бір аруағы бір аунап жатқан шығар. Оған да енді Алладан ол кісілерге де білдіріп жатқан шығар. Осы береке бірліктерің бұзылмасын, мәңгі осы береке бірлікте бір-біріңді береке бірлікке шақырып, мынандай ұйымдастырған үлкен жақсылыққа шақырып, осы жақсылығымыз жағынан болсын қарғадарым. Осымен ғана бітіп қалмасын. Ал енді біздің кешеміз ана әкеміз, ой ана туылсын, мына туылсын дейді, алыс туыстардың бәрін туыс қылған. Тіпті әуелісі бөгде біреулерді туыс қылған. Бір жылмен санап отырсам, біздің үйде ана кішкентай тамның ішінде 25 бала күзде атқа мінгестіріп әкеп тастайды. Сырттың 25 баласы жатақхана жоқ. Сабаққа әкеп тастайды. Сонда сабаққа әкеп тастағанда, соны жағалап жатқанда, ана тамидың ішін жағалап жатқанда, айланғанда пештің қасына шейін жатады әк баладан. Оның нанын пісірамыз, 70 кіл бір жұмаға жетпейді сонда. Әкем Ақкөлден ұн тасиды, 70 килограмм ұн сол бір жұмаға жетпей кетеді ұнды. Содан сол жатақхана ашылған сәтін 2 ай тұрам, 3 ай тұрам, бір тоқтан тұрама, тіпті жыл аяғына шейін тұрама, үсіп тұрып кетеді ұнды. Ал енді ана сырттан келген партия жиналыс дейді, анау дейді, мынау дейді, ағайын тума туыстар келеді, жай бір қарапайым адамдар келеді, әкемнің мәжілісіменен. Сол мәжілісінің ішінде келген кісілер бірақ қонақ болып біздің үйде төрден есікке шейін жатады, шындығын айтқанда. Әңгімелесіп сол. Одан бұрынғы әңгіме де бар енді. Бәріне әңгімелеп айтып беруге болады, ақырын кішкене. Ал қобданың түбінде отырдық біз. Әкем
шофер баласын 60 жылға шейін қолдан содан бері. Сонда әкеміз, шешеміз біздің үйдің қасына қауын бар. Төрге қауын, қамалды әкеп, қолдасының сағатын дүниесін толтырып тастайды. Сол толтырып тастаған дүниені сатқан сатады, жеген сол маңайда ауылдар жейді бірге. Олдар толдап, таң атқанша, күн батқанша біздің үйде қой болып тұрады онда. Міне енді сол көптің бізге берген үлкен әке-шешемізге берген батасы шығар. Енді Алла тағала арамызға мұқаштығын алып кетті. Одан басқамыз енді қазір бәріміз бармыз. Алланың қуатында міне өсіп өліп жатырмыз. Bir кезде 9 болған болсақ, енді қазір Мыңсыздар. Бәләбай 90 болдық. 99. Баланың санын айтпайды дейді. Бәләбай 90 болдық, өрбідік өсіп. Бұл Алланың қуатында сол кісілерге Алланың берген батасы шығар. Артындағы ұрпақтардың өсіп өліп жатқаны. Аллаға мың алғыс. Енді баршадан аман жүрсіңдер. Пендердің сау, денсаулықтары мықты болсын. Bir-біріңе береке бірліктерің мәңгілік болсын. Жасаған Алла жар болсын. Тек бір емес, бұл қалай тойда да қалай жерде де бас қосып бірігіп жатырмыз. Ол береке бірлігіміз күшті деп айтуға болады. Анау сырттан келгенде күйеу балам, мынау немере, шөберем ғой деп береке бірлікті бұзып жатқан ешкім жоқ. Өте береке бірліктеміз. Бұл береке бірлігіміз ұзағынан болып жалғаса кетсін. Аман болыңдар, аман есен болыңдар. Ал одан кейін енді жылдан жылға ұйымдастырып осы береке бірлікті әрқайсыған таға беріңдер. Аман болып, тек амандықтарын тілейін. Бәрін сендердің сау аман болыңдар шағасы. Balaşağa. Dimash baykasın. Futbol kankaydı. Ой,